Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен. Бүгін тәуелсіздіктің таңы арайлап атқанына, Қазақстан жеке мемлекет болғанына 29 жыл. Баянды болғай. Қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Марат Жақсылық. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті отандастарды тәуелсіздік күнімен құттықтады. Әлем картасына Қазақстан атын ойып жаздық. Елдігімізбен егемендігімізді нығайтып, шекарамызды бекіттік. Қазақстан әлем мойындаған іргел елге айналды. Тәуелсіздік бірге сан ғасырлық тарихымыз, төл теңгеміз, мәдениетімізбен ата дәстүріміз қайта түледі. Бұл ата бабамыздың аманаты, осыны ешқашан ұмытпауымыз керек. Осылай деген елбасы қазақстандықтарға игі тілегін арнап, жүрек жарды лебізін білдірді. Құрметті қазақстандықтар, отандастар, әр елдің ең ұлы, ең қастерлі мерекесі бар. Біз үшін ол тәуелсіздік күні. Бүгін біз сол тәуелсіздіктің 30 жылдығына қадам басып отырмыз. Бұл жұртымыз үшін мерейлі белес, зор қуаныш, еліміздің жаңа дәуірі, жарқын жетістіктеріміздің жаңа кезеңі. Қазақстанды өркениетті 30 елдің қатарына қосу үшін аянбай қызмет етуге шақырамын. Осынау айтулы мерекеде сіздердің шаңырақтарыңызға шаттық пен береке тілеймін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та Твиттер парақшасында ел халқын ұлық мерекемен құттықтады. Барша отандастарымызды тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Келесі жылы ел тарихының мерейлі 30 жылдығын атап өтеміз. Біз бірлігі бекем, іргесі мығым елміз. Қасиетті отанымыз, тәуелсіз Қазақстанның игілігі үшін еңбек ету қастерлі парызымыз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Қазақконцерт мемлекеттік концерттік ұйымы тәуелсіздік мерекесінде елорда тұрғындары мен қонақтарына ерекше тарту ұсынды. Әртістер Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайымен Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясымен бірлесіп, жолаушыларды ерекше форматта құттықтады. Астана мюзикл театры жастары әуежайдың екінші қабатында ұлы Абайдың «Айттым сәлем қаламқас», «Халық әні» мен «Керім айдай» сияқты белгілі әндерді жанды дауыста шырқады. Жолаушылар ерекше тартуға тәнтті болып, риза болды. Кейін талантты жастар Нұрлы жол вокзалында темір жолшылар киімін киіп, атамекен әнін орындады. Жолаушыларға жол болсын тіледі. Вокзалдағы жұртта әнге қосылды. Тәуелсіздік бабалардың арманы мен аманаты, халықтың бағына бұйырған қастерлі құндылығы. Мерекелік құттықтауында облыс әкімі Амандық Баталов жетісулықтарды осыған үндеді. Салтанатты жиында құттықта президент жарлығымен 70-тен аса жетісулыққа құрмет, еңбек даңқы, шапағат медальдарын табыстады. Бағасы ештеңемен өлшенбейтін, салыстыруға келмейтін теңдесіз бір бақыт бар. Ол азаттық. Қазақтың бақытқа жеткеніне міне 29 жыл. Азаттық қазаққа ғажап құт сыйлады. Ширек ғасыр ішінде Қазақстан жаңа әрі жас мемлекет ретінде өзін қалыптастырды. Шекарасын шегендеді, төл теңгесін айналымға енгізді. Әнұранын асқақтатты. Тәуелсіздік жылдарында жеткен жетістіктерде жетісулықтардың да қосқан үлесі мол. Бірқатарын аймақ басшысы Амандық Баталов тізіп берді. Тәуелсіздік бабалардың арманы мен аманаты, халықтың ең киелі құндылығы, елдің үкілі үміті мен сенімі, күш жігерінің сарқылмас көзі. Осы уақытта түрлі қиындықтар мен сынақтардан өттік. Қазақ елін
төрткүл дүние танып, барша әлем мойындады. Тәуелсіздік тарихының әр парағында елбасымыздың ұшан теңіз еңбегі жасампас істері жатыр. Азаттықтың таңында алшаң басқан әр қазақ баласы өткен күннің қасіреті мен қасиетін білет, жете түсінеді. Егемендік оңай келген жоқ, тәуелсіздік ашы термен келген тәтті жеңіс. Төгілген қан, өлмеген жігердің жемісі. Бейбіт күннің бағасын әр қазақ білуі керек. Алматы облысының әкімі осылай деді. Рухы асқақ, тұғыры биік, ел тәуелсіздігіне 30 жыл толады. Бұл біздің жас мемлекетіміз үшін үлкен тарихи белес. Тарихты жоғалтпай, өткен мен бүгінге кемел келешекке қызмет ету баршамыздың міндетіміз. Жарқын болашаққа бет алған мәңгілік еліміздің мерейі үстем болсын. Тәуелсіздікті нығайту жолындағы атқарылған еңбектер ескерусіз қалған емес. Осыны ұлы той қарсаңында жылда қалтқысыз қызмет істеген ел азаматтарына ерекше құрмет көрсетіледі. Биыл да сол дәстүр үзілмеді. Президент жарлығымен 72 жетісулық марапатталды. Орден медальдар кеуделерінде жарқырады. Атақ марапаттарды облыс әкімі өзі табыстады. Алғашқы төрттік еңбек даңқы ордені. Үшінші дәрежелі бұл марапатты Қайрат Елемесов, Дәулет Намазбаев, Ақан Хайрулин иеленді. Талдықорған қаласында лактис сүт зауытында шопыр болып бастаған. Сүт дайындадық, сүт тасыдық, әр жерден ауыл-ауыл, аудан-ауданнан кішігірім нелерден, шағын кәсіпкерлерден енді қай марапат алып жатырмыз. Көңіл күйім өте жоғары, шынын айтсам қобалжудамын. Енді қалай айтсам екен, енді еңбегімізді бағалап жатқанына мыңда бір рахмет. Әлима Көппаева, Ақшабай Керімбеков, Қойымжан Омаров, Айдар Башбаев бастаған тағы бір топтың мерейі тіптен тасыды. Ел құрметіне бөленіп, еңбегімен еленіп жүрген бұл азаматтар құрмет орденінің егерлері. Қатарында 40 жылдан аса қаладағы мәдениет саласында үздіксіз қызмет қылған еңбек ардагері Дина Нұрғалиева да бар. Үлкен марапат алып отырғаныма бүткіл бұл жалғыз менің ғана еңбегім емес, біздің Талдықорған бұрынғы қазіргі Алматы облысының тұрғындарының барлығының қуанышы деп ойлаймын. Тағы 18 адамның еңбегі ерекше бағаланды. Ерен еңбегі үшін медаліне лайық деп танылғандар тізімінде Райымбек аудандық аурухана басшысы Жантас Нұрланұлы, Талдықорған көркейту жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Владимир Оңалбайұлы, облыстық мәдениет архивтер құжаттама басқармасының басшысы Мәрлен Көлбаев, аудандық Алакөл ауданы Беков шаруа қожалығының жетекшісі Алпаш Ахметұлы бар. Кәсіпкері Ли Агафья марапатталады. Қаратал ауданы. Тәуелсіздік таңында жетісу жері тоқтаусыз дамып келеді. Қай саласын алмасаң да оң көрсеткіштерге ие. Елбасы тапсырмасына сәйкес қант қызылшасын өсіру қайта жаңғырып, тоқтап тұрған Ақсу, Көксу қант зауыттары іске қосылды. Бұның бәрі аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуы, қоғамдық өміріне белсене атсалысқан азаматтардың арқасы. Үшеуінің бүгін еңбегі жоғары бағаланып, Қазақстан Республикасы президентінің құрмет грамотасы табысталды. Олар Ермек Келемсейіт, Серік Мұқанов пен Римма Салықова. Алматы облыстық мәслихат хатшысы Мұқанов Серік Мейірханұлы марапатталады. Жыл сайын тәуелсіздік тойында табысталар тағы бір марапат бар. Ол облыстың құрметті азаматы атағы. Бұл тізімді бүгін Қазақстан Республикасы парламент сенат депутаты Ләззат Сүлейменова, белгілі кинорежиссер Талғат Теменов, кәсіпкер Бауыржан Оспанов, еңбек ардагері Елеусіз Сұлтанғазиев толықтырды. Туған жердің төріне келіп кеудесіне жарқырай орден тағу жетісулық халық қалаулысы үшін зор мәртебе, жауапкершілік екенін айтып өтті. Алматы облысының құрметті азаматы болу атағы мен үшін өте биік атақ, өте жоғары атақ. Бұдан жоғары атақ жоқ. Сондықтан да осындай үлкен биік атаққа алуға ықпал еткен Аман Ғабасұлы өзіңізге, облыстық мәслихаттың депутаттарына, барлық жетісу жұртшылығына үлкен ризашылығымды білдіріп тағы да бір басын дегім келеді. Қонысымыз құтты болсын, қадірлі ағайын. Осы жерге, осы жерге мен қашанда сағынышпен келемін. Жүрегім тербеніп келеді. Бүгінде осы Алматы облысының құрметті азаматы, мен жалпы осы жерге кірген кезде тебіреніспен келемін. Өйткені
осы атақты алмасам да өзімнің Алматы облысының туғаныма мақтанам. Мәртебесі асып мерейі тасығандардың жадында бұл тәуелсіздік тойы мәңгі сақталады. Бір емес көп жылдық қызметтің жемісі. Кеште марқайып отырғандар көңілін өнерпаздар көтерді. Әнмен шашу шашты, ізгі тілектерін арнады. Көпшілік азаттықтың ақтаңы баянды болсын деп тарқасты. Кафрат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы. Талдықорған. Тәуелсіздік желтоқсан оқиғасының жемісі жеңісті күн оңайлықпен келген жоқ. Өңіршілде намысты жастар ұлт тағдырында ұлы төңкеріс жасады. Нәтижесі бүгінгі күнмен белгілі еліміз егемен сол күнде ерлік көрсеткендерге құрметте айшықты. Мәселен Алакөлде желтоқсан оқиғасы қатысушыларына арнап стелла орнатылды. Желтоқсан таңы. Бұл Алакөл ауданының орталығындағы тас мүсінге берілген атау. Желтоқсаншылар құрметіне орнатылған елдегі екінші стелла. Еліміз үшін армандардың асқары болған, бақыттың бастауы болған тәуелсіздік мерекесімен баршаңызды құттықтауға рұқсат етіңіздер. Қазақта айтат, тозған ел тарихын жаспен жазады, озған ел тарихын таспен жазады дейді. Жаспен жазған ел қанжылык дейді. Таспен жазған ел мәңгілік дейді. Осылай тарихи оқиға 86-ның желтоқсаны тас бетіне қашалды. Аудан атқа мінерлері тәуелсіздік туының желбіреуіне сеп болғандарға құрмет пен алғыс білдірді. Ал жоба авторы өңірдегі сәулетшілер одағының төрағасы Ермұхан Жүнісхан. Ол да тарихи сәтте алаңда болғандардың бірі. Кезінде оқудан шығып, комсомолдан шығып, қара жұмысқа жегіліп, басқа ешқандай жұмысқа алмай, сондай бір қуғын сүргінге түскенбіз. Енді бүгінде осы Алакөл ауданы желтоқсантар жиналып, осында міне бас қосып атыр. Осындай үлкен марапат бұл біз желтоқсандықтар үшін және балалар үшін үлкен бір маңызды оқиға, тәрбиелік маңызы бар, үлкен бір іс-шара деп ойлаймын. Алакөлде егемендікті аңсаған ата-баба мен сол жолда құрбан болғандарға құрмет ерекше. Дәлелі Даңқ аллеясындағы қуғын сүргін құрбандарына отан Ауған соғысы ардагерлеріне арналған ескерткіш. Және тәуелсіздік күнінде ашылған желтоқсан оқиғасы қатысушыларына арналған мына стелла. Тәуелсіздік мәңгілік елдің тұғыры. Алакөлдегі шара салтанатты жиынмен жалғасты. Мерекеде еңбегі елеулі, ауданның дамуында белсенді азаматтарға құрмет көрсетілді. Алғашқы кезекте халық денсаулығын сақтауда табанды да қажырлы еңбегі сіңген Бақытгүл Әлібекқызы марапатталды. Медицина саласында 21 жыл еңбек еткен ақ халаттыға президенттің құрмет грамотасы табысталды. Осы биылғы жылғы пандемияға қатысты президентіміздің қолдауымен, облыс әкімінің қолдауымен және аудан әкімінің қолдауымен көптеген қиындықтар жеңіп шықтық. Президентімізге көп-көп рахмет. Осы алдыңғы шепте жүрген медицина қызметкерлерін елеп ескеріп, міне бүгін құрмет грамотасына ие болып жатырмын. Халқымызды бүгінгі тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Халқымызға тек денсаулық тілейміз. Тағы алакөлдік 8 азамат халық алғысы медалін алды. Аймақтағы негізгі сала ауыл шаруашылығында қажырлы еңбек етіп жүргендер министрлік тарапынан келген құрмет грамоталарына ие болды. Ал Жолжанов Мұхтар Исағұлұлы Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің еңбек ардагері медалін кеудесіне тақты. Жиынға қатысушылар қатарында облыс әкімінің құрмет грамотасына ие болғандар да бар. Бірі Ләззат Махатқызы, желтоқсан оқиғасының қатысушысы. Студент халқы намысшылық алды. Сондықтан біз барлық вуздардағы көбінесе студенттер пойызға отырып Алматыға егемендік еліміз үшін, жеріміз үшін, өз халқымыздың президенті болу үшін шыққан адамбыз алаңға. Өте қуаныштымын, өте ризамын. Біз босқа шыққан жоқпыз. Біз қазақ елі, қазір егеменді ел болып жатырмыз. Биыл Алакөл ауданында 7 адам құрметті азамат атанды. Қатарында алма шаруа қожалығының иесі де бар. Хасет Төлегенов егін егіп, мал өсіруді кәсіп еткен, асылдандыруды қолға алған. Жалпы аймақтың ауыл шаруашылық саласының ілгерілеуіне өзіндік еңбегі сіңген азамат. Ауданымыздың әкімі еңбегімізді бағалап, марапаттап жатыр.
не ауданымызды құрметті азаматы атағын беріп отыр. Рахмет бұл кісілерге, тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын. Мейрамымыз құтты болсын. Ел бірлігі ең асыл қасиет. Бұл алакөлдіктер ұстанымы. Нәтижесі де жемісті. Істері ілгері, табыстары толымды. Меруерт Қыдырбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Қапшағайлық 30 отбасы тәуелсіздік күні үйлі болды. Шаңырақ бағдарламасы аясында жеке пәтеріне қол жеткізген қапшағайлықтардың қуанышында шек жоқ. Тәуелсіздік күні мерекесінде қапшағайлық 30 отбасы қоныс тойын тойлады. Олардың барлығы тұрғын үй кезегінде тұрғандар. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі мен шаңырақ бағдарламасы арқылы баспаналы болды. Жаңа қонысқа кіргеннің бірі қала тұрғыны Индира Әбілтаева. Ол мемлекет қолдауымен үш бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Үйлі болып жатырмыз. Өте рахмет әкім, қала әкіміне. Барлығыңызға бақыт тілеймін. Осы шаңырақ бағдарламасы арқылы алып жатырмыз. Әкімнің первоначальный взнос дейді ғой, соның жарты ақшасын төлеп беріп жатыр үкімет. Жалпы Қапшағай қаласында 3092 адам үй кезегінде тұр. Мамандардың айтуынша, келер жылдан бастап тұрғын үйлер салынбақ. Осылайша алдағы 5 жылда жергілікті халық толығымен баспанамен қамтамасыз етілмек. Рахат Рахымжанов, Степан Мирешка, Жетісу арнасы. Жамбыл ауданында қамқорлық оңалту орталығы ашылды. Бұл тұңғыш президент қоры мен Самұрық қазына қолдауымен салынған Қазақстандағы 8-ші денсаулық сақтау мекемесі. Тәуелсіздік мейрамы қарсаңында Ұзынағаш ауданының ауруханасында салтанатты түрде ашылды. Қамқорлық оңалту орталығы мүмкіндігі шектеулі жандарға үміт сыйламақ. Мұнда қимыл қозғалысы шектелген, туа біткен кемістігі бар балалар мен басқа да жүйке ауруларына шалдыққан жасөспірімдер емделеді. Ерекше күтімді қажет ететіндерге Нұрсұлтандағы емханада тәжірибесін арттырған 30-ға жуық маман қызмет көрсетпек. Орталық айына 50, жылына 600 баланы қабылдауға қауқарлы. Оның 30% ауылдан болмақ. Жамбыл ауданымызда, Ұзынағаш ауылымызда, үйіміздің қасында су тегін оңалту орталығы ашылып отыр. Үздіксіз оңалту жұмыстарымен, мамандардың көмегімен балапандар алғашқы қадам жасауға мүмкіндік алады. Ауданымыздағы ерекше балалар бар ата-аналардың атынан, жеке жанұямыздың атынан ерекше алғысымды білдіргім келеді. Салтанатты шара онлайн форматта өтті. Елбасы қатысуымен өткен жиында тұңғыш президент бастамаларымен жүзеге асырылған игілікті істер баяндалып, ел үміті жобасының жеңімпаздары марапатталды. Алматы облысындағы 105 студент пен оқушыға сертификат пен медальдар табысталды. Бұл республика бойынша ең жоғарғы көрсеткіш болып отыр. Барлық үміткерлерді шын жүректен құттықтаймын. Бұл жоба бізге үлкен мүмкіндіктер берді және де еліміздің дамуына біздің пайдамыз зор болатын үлкен мүмкіндіктерге идеяларды ұсынып отыр. Және де жеті бағыт бойынша өзімізді дамытып қана қоймай, барлық салада өзімізді қай салада болмасын озық идеялы жастар болуымызды тәрбиелеп жатыр. Бұл тек бастамасы деп білеміз, себебі ел үміті жастар. Елбасының ел үміті жобасына 350 мың жас қатысқан. Оның 200-ден астамы мемлекетіміздің өзекті мәселесін шешуге, еліміздің дамуына септесетін бағдарлама ұсынған. Ұлттық құндылықтар мен отансүйгіштікті арттыратын жобалар елбасы тарапынан қолдау тапты. Енді бұл академия жұмысы одан әрі жалғасатын болады. Мадина Берқызы, Адалия Ақжаркенова, Ерболат Антылов, Жетісу телеарнасы. Бұл күні шекаралы шеткері аймақ Райымбек ауданы тұрғындарының қуанышы қостан болды. Қызыл шекара Жамбыл ауылдарында көптен күткен ауыз су жетсе, қақпақта дәрігерлік амбулатория ғимараты ашылды. Ал Сарбастауда су жаңа балабақша пайдалануға беріліп, ақ түйенің қарны жарылған қуаныш болды. Тәуелсіздік бұл әр қазақ баласының баға жетпес басты байлығы. Азаттыққа жету жолында халқымыз ғасырлар бойы күресіп, жан алып жан берді, мың өліп, мың тірілді. Міне бүгін төрт құбыласы түгел іргелі елге айналдық. Осынау айтулы мерекеге орай Нарынқұлдық ағайынның қуанышы еселенді. Аспантаудың аясындағы бірқанша елді мекенде сапалы ауыз су беріліп, тағы бірқанша әлеуметтік нысан ел игілігі үшін есік ашты. Бұл күні шекараның шебінде орналасқан Қызыл шекара ауылы тұрғындарының қуанышында шек болмады. Ауылға сапалы ауыз су келді. Кеңес кезіндегі ескі желі тоқырау жылдары тозып кеткен. Сонымен тұрғындар әр жерден құдық қазып, арбалап су тасып ішіпті. Енді міне биыл жұмыспен қамту жол картасының игілігін көрді. 297 миллион теңге ақша қаралып, осы ауыз су жүйесіне 9 шақырым жерге су жүйесі тартылды.
82 құдық орнатылды. 200 күптен 400 күпқа резервуар қойылды. 1800-ден астам халық тұрады. Су толық қамтып отыр. Ауыл тұрғыны Алмагүл Мұсабаева бұл күнді 30 жыл күттік дейді. Шүмектен сарқырап ағып тұрған сапалы ауыз суды көргенде қуанышында шек болмапты. Енді талай арбаның дөңгелегін өз қолымен тоздырған қиын күндер тек естелікке айналды. Суымыз да тоқтамасын, өміріміз де тоқтамасын, су тіршілік көзі, сусыз адамға өмір жоқ екен бәрімізге таныс, біліс. Сондықтан мына таза суға жетпейді. Күнде үйден даладан тасығанша далаға да шықпайтын болды. Үйіміздің температурасы да жақсы, ыстық суда, суық суда. Өзіміздің жағдайымызға байланысты бәрін қосып алдық. Рахметіміз шексіз. Байынқолдың бойындағы Жамбыл ауылында өмірі ауыз су жүйесі болмаған. Тұрғындар тіршілік нәрін өзеннен тасып немесе құдықтан алып күн кешіп келген. Бұл күні жамбылдық ағайын ішінде ақ түйенің қарны жарылды. Шүмектен аққан тұнықпен тұңғыш рет шөл басты. Біз суда Мойынға әкішпен еліп, суды өзеннен тартып, емесе тәшкімен тартып, ішіп кесек. Бүгінгі күні міне халқымызға Шүмекпен енді үйден су ішетін болдық. Қандай қуаныш, қандай береке. Ел жұртымыз аман болсын, тәуелсіздігіміз мейрамы құтты болсын. Осы уақытқа дейін ауыз су жүйесі болмаған. Осы 2020 жылы жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 370 миллион теңге бөлініп, бүгінгі таңда 14,5 шақырымға ауыл ішіне ауыз су жасалынды. Халық ел игілігіне үшін ауыз су толығымен қосылды. Мемлекеттің басты байлығы халық болса, халықтың басты байлығы денсаулық. Осыған дейін Қақпақ ауылына да бір дәрігерлік амбулатория ауадай қажет еді. Өткен жылы облыс әкімінің қолдауымен жаңа нысанның іргетасы қаланды. Аумағы ат жаптырым мекемеге 343 миллион теңге қаржы қарастырылып, материалдық базасы да түгел жаңғырды. Міне бүгін тәуелсіздік күніне орай ел игілігіне беріліп, ақ халаттылар мен ауылдық ағайын арқа жарқа болды. Біздің жарты ғасырдан уақыт, көп уақыт тосқан қуанышымыз міне бүгін орындалды. Дәрігерге қаралу, жаңа компьютерменен УЗИ-ға жіберу, тағы да басқадай диагностикалық тексерулерге жіберуге қазір ауданға жібереміз. Өзімізде біраз жұмыстарды өзімізден атқаратын болдық қазір міне жаңа ғимараттың арқасында. Әрбір сабылды, қалаға жүрді, ауданға барып жүрді. Қазір енді Құдайға шүкір қазіргі жағдайға байланысты енді осы көп нәрселер денсаулықтың адамның денсаулығына байланысты ғой, денсаулық зор байлық дейді. Соның арқасында қазіргі енді мына емхана барлық жағдайға жауап береді деген ойдамын. Мұнда заман талабына сай қажетті құрал сайман жетерлік. Дәрігер, акушер, фельдшер, тіс дәрігері және лаборанттар жұмыс істейді. 15 штат ашылған. Мұндай қолайлы жағдай тұрғанда тіпті пандемияға да дес бермейміз дейді ақ халаттылар. Заманауи технологияға сай қазір міне бізде көптеген жаңағы аппараттар әкеп қойды, стоматологтың несі бар, одан кейін жаңағы көптеген компьютер мен интернеті бар, суы бар, міне халыққа бұл өте жақсы. Осындай жақсы оборудованиенің, осындай жақсы амбулаторияның несінде пандемияны жеңеміз деген ойдамыз. Мұндай мерекеде балаларға сыйлық жасамай болсын ба? Сарбастау ауылында 50 орындық бөбекжай балабақшасы бүлдіршіндерге есік ашты. Қос қабатты нысан кеңес кезінде жұмыс істеп, кейін жабылып қалған екен. Енді міне қайта жаңғырып, сәулеті келіскен еңселі ғимарат ел игілігіне берілді. Енді бұрын балалар бұл уақытқа дейін ешқандай балабақша болмады. Әр балалар үйінде болды. Енді осы жерде балалар осында болады, тәрбиеленеді осы жерден. Біздің болашақ бала деген. Осындай дүниеге қазір бүткіл ауыл қуанып, ауыл қуаныштарын білдіріп жатыр қазір. Ал аудан бойынша тышқан жылдың соңына дейін тиянақ табатын шаруалар тағы да жоқ емес. Жыл соңына дейін Саржаз ауылындағы 140 орындық балабақша күрделі жөндеуден өтіп пайдалануға беріледі. Қарасаз ауылындағы мәдениет үйі күрделі жөндеуден өтті. Мұқағали Мақатаевтың мемориалдық музейі күрделі жөндеуден өтті. Сонымен қатар Саржаз ауылындағы, Ақпейіт ауылындағы ауыз су құрылыс жұмыстарын, Тұзкөл ауылындағы кішігірім ауыз су жұмыстарын аяқтадық. Осының барлығы халық игілігіне биыл пайдалануға берілетін болады. Тәуелсіздік күніне орайластырған шара соңы аудандық мәдениет үйіндегі салтанатты марапаттау рәсімімен түйінделді. Мұнда қайта түлеген жас ауданның өркендеу жолында аянбай тер төккен 30-ға жуық сала маманы мен еңбек ардагерлеріне алғыс хаттар табыс етілді. Арасында президент пен облыс әкімінің құрмет грамотасына ие болып, ауданның құрметті азаматы атанғандар да бар.
Курманжан Касымжанлы, Аманжол Жөнкешіп, Жетісу арнасы. Туған жерге тартылу. Сарқан аудандағы Кәкімжан Қазыбаев ауылының азаматтары бірлігінің бекемдігін көрсетті. Ауыл тұрғындары өз қаражатына, туған ауылдарына 50 балаға шақталған жаңа бастауыш мектеп салып берді. Білім ордасы тәуелсіздік мерекесі күні ауыл тұрғындарына тарту етілді. Кәкімжан Қазыбаев шағын ауылында 230 шақты халық бар. Бастауыштың 20-ға жуық оқушысы бұған дейін мектепке лайықталған, мына шағын үйде білім алып келген. Білім ошағы 1975 жылы салынған. Едені тесік, іші суық. Әр сыныпта осындай пеш орнатылған. Ескі мектеп болғандықтан жаққан от сыныпты жылытуға жетпейді. Әйтсе де ауыл балалары азынаған суықта осында оқуға мәжбүр еді. Базыналары осы ауылдан шыққан азаматтарға жетті. Бір жарым жылда бастауыш мектеп салып берді. Ауыл әкімінің есеп беру жиналысы болған 2019 жылы көктемінде. Сол жиналысты отырған азаматтарға, сұрақ бірінші нөлеуі оқитын балаларды қалай біз оны бақалыға сандастамыз. Ол автобус әрбір баладан үш сабақ, екі сабақ сайын әкеп тұрмайды ғой. Олар әнжіқті тоңады, жағдайы болмайды. Өзіміз ұйымдасып бірдеме жастық қайтеді деп ұсыныс тастағаным рас. Осы жерде сол жиналысқа қатысып отырған азаматтардың бәрі сол жерде қолдады. Содан кейін естімеген ауыл адамдарын аралап жүріп айттық, осындай бір бастама жасайық деп жатырмыз деп. Барлығы қолдады. Содан кейін сол күннен бастап алды 100 мыңнан ақша берді. Қолында ақшасы жоқтар малын берді, оны саттық. Содан бастап осы жұмыс басталып кетті. Халық қаржысына мектептің құрылыс жұмыстарына 20 миллион теңге жұмсалған. Ұлық мереке күні ағарту бастауыш мектебі қолданысқа берілді. Жаңа ғимарат 50 орынды, іші заманауи құрал жабдықтармен қамтылған, материалдық техникалық базасы толықтырылған, оқушылар сапалы білім алуға бар жағдай жасалған, кабинеттері кең, жарық әрі жылы, балалардың қауіпсіздігі үшін бейне камералар да орнатылған. Сондай-ақ мұнда мектеп алды даярлық сыныбы да бар. Бүгін міне ауылымызда үлкен мереке қуаныш болып жатыр, мереке қарсаңына қарай жаңа мектебіміз ашылып жатыр. Өзім 4 баланың анасымын. Екі балам сол ескі мектептен оқып кетті. Қазір екі балам мына жаңа мектепте оқып жатыр. Балаларымыз осы жаңа мектептен жақсы оқып, мұғалімдеріміз жақсы тәлім тәрбие беріп, жақсы оқушы болып шыққанға тілектеспіз. Қазіргі таңда Қазыбаев орта мектебінде 275 оқушы оқиды. Соның ішінде осы ауылдан тасымалданып оқитын 30 оқушымыз бар. Ал осы жаңадан ашылып жатқан осы Қазыбай ауылындағы бастауыш мектепте, ағарту бастауыш мектебінде 20 бала оқиды. Оның ішінде мектеп алды даярлықта 5 бала, 1 мен 4 сыныптың аралығында 15 бала оқушы оқып жатыр, білім алып жатыр. Жалпы жаңа білім ордасы биыл небәрі 27-шектің білімін шыңдамақ, бірақ ауылдағы ағайын мектептің келешегіне сеніммен қарайды. Себебі жылдан жылға ауыл тұрғындардың қатары еселеніп келеді. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Қарасай ауданының Береке ауылында мәдениет үйі ашылды. Ғимарат 28 жыл қараусыз қалған. Биыл жұмыспен қамту жол картасы аясында күрделі жөндеуден өтті. Мемлекеттік бағдарлама шапағатын енді ауыл тұрғындары көреді. Нысанда мерекелік шаралар ұйымдастырылып, демалыстарын тиімді өткізеді. Салтанатты шарада аудан басшысы берекеліктер қуанышына ортақтасты. Нысан құрылысының сапасын жоғары бағалап, тұрғындарға мәдени ошақты күтіп ұстауды тапсырды. Жандарбек Далабаев айтқандай, мұндай нысандар ауыл тұрғындары үшін өте маңызды. Ал енді жастар бос уақытын тиімді пайдалана алады деді. Айта кету керек, ғимарат 726 миллион теңгеге күрделі жөндеуден өтті. Жалпы облыста жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша биыл 60-тан аса маңызды бар әлеуметтік жоба жүзеге асты. Жетісулық белгілі журналист Жұмахмет Жайлаубаев Қаратал ауданының құрметті азаматы атанды. Тәуелсіздік мерекесінде Қаратал ауданы әкімінің орынбасары Қайрат Қасымов пен ардагер журналист Қараша Қараман арнайы құттықтады. Аудан халқының сәлемін жеткізіп, кеудесіне төс белгісін тақты. Жұмахмет Жайлаубаев 20 жылға жуық облыстық Жетісу телеарнасында оператор, тележүргізуші, бас продюсер, директордың орынбасары сияқты жауапты қызметтер атқарды. Иманашар, ой түрткі, тіл тағдыры
бағдарламаның тізгінін ұстап, көрерменге рухани азық берді. Қазір облыстық өлкетінісі жауапкершілік шектеулі серіктестігінде контент менеджер болып еңбек етеді. Оның дайындаған бағдарламалары әлі күнге дейін көрерменнің есінде, әлге дейін біз оның шаңырағын, оның жәдігер хабарларын, оның тағзымға түсірілген жеке тұлғалар туралы хабарларын оны әлге дейін сүйсіне әңгімелейміз. Ең бастысы иманашарға барын ашып, мына біздің дәстүрлі дініміздің жер-жерде қанат жаюына үлкен үлес қосқан азамат. Біз өзіміз Қаратал ауданын мақтанамыз. 18 әуле мекен еткен жер деп айтамыз. Сондай 18 әуле мекен еткен жерде солар жүрген топырақты басып, солар жүрген ауан жұтып, солар жүрген суды ішіп өскенімізге өзімізді өте бақытты деп сезінеміз. Солардың бір салып кеткен ізгі жолдары әлі бүгінге дейін жалғасып жатыр деп ойлаймын. Соның бір дәлелі ретінде мен ауыл азаматтары бүгін осы бір кішкентай бір еңбегімізді еліп, осындай бір үлкен бір атақ беріп жатыр, құрметті азамат беріп жатыр. Қандай азаматқа болсын, өзінің туған өңірі, өзінің туған туып өскен жерінің осылай елеп ескеріп, құрметтеп жатқаны ең үлкен бір марапаттың ең үлкені деп өзім есептеймін. Тәуелсіздік күні облыс орталығындағы перзентханада 10 бала дүниеге келді. Оның 8-і ұл, 2-і қыз. Денсаулықтары да жақсы. Осы орайда аналарды құттықтап, облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы арнайы барды. Сый сияпат жасап, құрмет көрсетті. Назгүл Ерғалиева 35 жаста. Көп балалы ана, 4 қыз, 2 ұлы бар. Тәуелсіздік күні 7-ші сәбиін дүниеге әкелді. Ол Сарқан ауданынан облыс орталығына портал арқылы ауысыпты. Біздің түсірілім тобы барған сәттен жарты сағат бұрын ғана сәбиі дүниеге келген. Балаларымыз бақытты болсын осы өмірде. Кішкентай сәбилер көп келе берсін дүниеге. Бүгінгі тәуелсіздік мерекесімен барлықтарымыз құттықтаймын. Рахмет. Шара аясында облыстық ішкі саясат басқармасының басшысы бүгін босанған аналардың хал-ахуалын білді. Гүл шоқтарын берді, ізгі тілегін арнады. Тұғырлы тәуелсіздіктің ертеңі осы сәбилер екеніне тоқталды. Ішкі саясат басқармасы бар, қалалық әкімдік бар. Осы Алматы облысы бойынша бүгін қанша бала дүниеге келеді, солардың бәрін мына мереке мен тәуелсіздік күні мен құттықтап жатырмыз. Себебі бұлар тәуелсіздіктің жаңағы тәуелсіз күні, тәуелсіздіктің болашақта жаңа құрдастары болатын азаматтар, біздің мемлекетімізді алға жылжытатын азаматтар болады. Мына дүниеге келген балалардың аспаны ашық болсын, бейбіт заман болсын, тыныштық болсын. Ана мен баланың өмірін бірінші қоятын ақ халаттылардың да еңбегі орасан. Қазіргі таңда облыстық перинаталдық перзентханада 34 дәрігер қызмет етеді. Олар биылғы жылы 7000-ға жуық ананы босандырған. Медет Жұмабай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Мамандар ел тұрғындарын алдағы ұзақ демалыс күндері адам қарасы көп жерге бармауға, бұқаралық шараларға қатыспауға шақырды. Суық тигізбеудің амалын жасап, туыс туғанды тек қашықтықтан құттықтауды ұсынды. Қазір республика жасыл аймақта, яғни ауырып қалудың тәуекелі төмен. Дегенмен қызыл аймақта, Нұр-Сұлтан қаласы, сары аймақта, 7 өңір, қалған облыстар жасыл аймақта. Денсаулық сақтау министрлігінің ақпарынша өткен аптада сырқаттанушылық Нұр-Сұлтан қаласында 1-3, Атырауда 1-7, Алматы облысында 1-5 есеге өскені байқалған. Тәуелсіздік мейрамымен құттықтай отырып, ұзақ демалыс күндерін ескере отырып сіздерді, халық көп жиналатын орындарға бармау, ұжымдық іс-шараларды өткізбеу, және оларға қатыспау, организмнің салқындатуына жол бермеу, коронавирустық инфекцияның алдын алу шараларын сақтау, міндетті түрде маска тағу, әлеуметтік қашықтық пен гигиена бойынша талаптарды сақтау, және құттықтау үшін қашықтан байланыс құралдарын пайдалануға шақырамын. Қадірмен дүгірермен бүгінгі мерекелік эфиріміз осымен тәмәм. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Туымыз көкте желбіреп, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Эфирде қауышқанша аман сау болыңыздар.